Алсың басшығысың көршім қалқы, барлығы орындама жағдай жалпы. Сіздерге бір мәселе көтерейін, ойланшы. Мәселені салып талқы. Өзенің күршім деген ауыз суың, бойында жайқалған нәрлін ұлың, жалғасы қосылатын кәрертіске, бабалар мекен еткен тігіпті ұтуын. Міне сол табиғатқа қатер төнді, билігін ойлайды деуге үміт сөнді, шырылдап маралдымның әрбір жаны, жатқанын барлығының көзін көрді. Өзені сиянитпен уланса егер, жаймен ағып барып сені тебер, ол кезде барлығы да кеш болады, көш болмас қасіретті сенің жеңер. Дәл қазір фабриканы іске қосса, жеріңді тілгілетіп қылып қан жоса, халқым ау жата берсең қор боласың, коммунизмді күткендей тоса-тоса. Көкжал барақ батырдың, білмейді айтшы атың кім, қаншер достың тұқымы, Нұрлыбек менің атым біл. Жерімді жауға бермеймін, отаным үшін терлеймін, қанымды да аяман, оңайлықпен өлмеймін. Зауыт салып шалқымақ, ниетіңе көнбеймін, тоқ етерін айтайын, мәмілеге келмеймін. Елімнің алып мазасын, бабамның күреп моласын, аст үстін аршып жерімнің алтынын неге қазасың, осындай жердің жәннатын іздесең қайдан табасың. Алтайдан аққан күркіреп, күршімнің бұзба арнасын, уламаңдар ұрпақтың ашкөздікпен арнасын, басын берген бабамның көріне ойнақ саласың. Әлде қорқау сұмдайдың, топыраққа ғана тоятын. Маралды менің мекенім, қашан да аңсап жетем. Көз алартса кімде кім, жоламайтындай етем. Жолатпастай етемін, білмей жүрген жамбысың, қазақтың кім екенін, өмір бойы жан қинап, кетеді білгің жөтелің, бабалар аттан түспеген. Бабамыз аттан түспеген, танылған ерлік іспенен, ұлан ғайыр жерімді қорғап қалған күшпенен, соның бәрін еске алып, барады күйіп іш деген. Тектіден туған тексіз бар, ел жұртын сатқан алтынға, жақсылық алдан күтпеген, маралдың жері төресі, тым артық айттың демеші. Есі дертің алтын боп, адамдықтан азбашы, ертеңімді ойрандап, қолыңды арам созбашы. Мен Қойтастың тумасы, белгілі сағымның сынбасы, билікке айтар датым бар, құлақ қойып тыңдашы. Тыныш жатқан елімнің берекесін бұзбашы. Осындай дат айтқым келеді. Тау қырымды тегістеп, жоспарыңды сызбашы, мекенімді қопарып, жанымнан ор қазбашы, елең қылмай халықты озбырлыққа салмашы.